Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Абылай Мақсұтбек, сурдоаудармашы Жандос Әділов. Бүгінгі қорытынды жаңалықтардан көретіндеріміз. Биыл жылу маусымы қалыпты өтті дегенмен қалалықтарды жылумен қамтуды жақсарту үшін бірқатар мәселелерді шешу керек. Бірінші сыныпқа баратын балалардың ата-аналары білім мекемесінде үйде отырып-ақ өтініш бере алады. Сондай-ақ, олар мектепті өз қалауларынша таңдауға құқылы. Семейде ішкі туризмді дамыту қызу жүргізілуде. Қазірде өңіріміздің тарихи және киелі орындары бойынша туристік бағыттар әзірленіп жатыр. Көп ұзамай әлемнің кез келген нүктесінен Астана халықаралық қаржы орталығының соты мен халықаралық арбитраж орталығына электронды түрде талап арыз беруге мүмкіндік туады. Бұл туралы қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбетов мәлімдеді. Ақордада қабылдауда болған орталық басшысы президентке қаржы нарығын дамыту, сауда және инвестициялық ынтымақтастық салаларындағы жұмыс бойынша есеп берді. Қайрат Келімбетов қазірдің өзінде Қазақстанның қаржы орталығы GFCI жаһандық индексінде 102 ұйымның ішінде 51 орынға көтерілгенін жеткізді. Ал мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Астана халықаралық қаржы орталығының құрылуы 100 нақты қадам ұлт жоспарының бір бөлігі екенін атап өтіп, орталықтың жұмысын ілгерілету үшін бірқатар нақты тапсырма берді. Осы жылдың 3 айында ішкі жалпы өнім 3.8% өсті. Бүгін үкімет сағатында премьер-министр Асқар Мамин осылай деді. Үкімет басшысы негізгі капиталға салынатын инвестициялар бойынша жұмысты ширата түсуді тапсырды. Сондай-ақ көрсеткіштері төмен өңір басшыларына ескерту жасады. Тағайындауларға тура 50 күн толған Асқар Мамин министрлер кабинетінде басқа қандай тапсырма берді? Онымен үкімет үйінен Ғабит Бүкенбай баяндайды. Бүгін 1.90-дағы макроэкономикалық көрсеткіштер сараланды. Қарап отсақ көрсеткіштер көп көрім. Жалпы ішкі өнім 4%-ға тақау өскен. Сан сала бойынша Шығыс Қазақстан, Атырау, Қостанай, Павлодар және Қызылорда облыстары алда келеді. Ал Ақмола облысы мен бас қаладағы құрылыс қарқыны кеміп, инвестиция тарту жайы кері кеткен. Ағымдағы жылдың қаңтар-наурызда жалпы ішкі өнім 3.8%-ға өсті. Құрылыс, сауда, тау-кен өнеркәсібі, көлік саласы басты өсу қозғаушылар болды. Қазіргі таңда әлемдік экономика өсу қарқыны төмендеуде. Халықаралық сарапшылар мен даму институттарының болжамдары бойынша оның өсу қарқыны 2018 жылы 3.6%-дан ағымдағы жылы 3.3%-ға дейін төмендейді. Осындай жағдайда экономиканың инклюзивті және сапалы дамуын қамтамасыз ету аса маңызды міндет. Кез келген экономиканың дамуы шеттен келетін инвестициямен тікелей байланысты. Орталық және жергілікті мемлекеттік органдар осы бағытта жұмысты жандандыру шарт. Өткен жылы экспорт мөлшері 68,3 миллиард долларға жеткен. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 24%-ға артық. Бұған мұнай бағасының өсуі әсер еткен. Өнделген тауарлардың негізгі тұтынушылары Қытай, Ресей, Нидерланд, Өзбекстан, Ұлыбритания, Түркия, Жапония, Қырғызстан, Біріккен Араб Әмірлігі және Ауғанстан болып табылады. Жалпы аталған елдерге экспорт 2018 жылы Қазақстандық өнделген тауарлардың экспортының 75%-ына тиесілі. 2018 жылы Қазақстанның шикізаттық емес экспорты 15,7 миллиард долларды құрады. Және өткен жылдың сәйкес кезімен салыстырғанда 1%-ке артты. Химия өнеркәсібі 2,6%-ке, минералды өнімдер 14,6%-ке, машина жасау 11%-ке өсті. Бүгінгі таңда Қазақстан 120 елге 800 тауар түрін шығарады. Қара алтын бағасы қазір күн сайын құбылып тұр. Бұл әсіресе негізгі табысы мұнайдан түсетін біздің ел үшін маңызды мәселе. Бұны жете түсінетін үкімет басшысы өзіміздегі өндірістің тасын өрге домалатудың жаңа тетіктерін жүзеге асыруды тапсырды. Ғабит Бөкенбай, Замир Байдаев, ұлттық арна. Елімізде 9-шы маусымда президенттік сайлау өткізу туралы шешімді отандық және шетелдік сарапшылар мақұлдап отыр. Олар әлемдегі ахуалдың күрделі кезеңінде оның аса қажетті қадам екенін айтады. Халыққа да нақты сайланған реформалары одан әрі жалғастырып, мәжесіне жеткізетін президент қажет. Бұл біріншіден ел ішіндегі саяси әлеуметтік, екіншіден сыртқы ішкі экономикалық тұрақтылықты қамтамасыз етеді, дейді семейліктер.
9-ші маусым президент сайлауы белгіленді. Бұл сайлау біздің еліміздің болашағын айқындайтын бірден бір науқан болып саналады. Сол науқанға барлығымыз бір кісідей қатыса отырып, еліміздің болашағын айқындаймыз. Сондықтан осы сайлауға бір кісідей қатысуға шақырамыз. Биыл жылу маусымы қалыпты өтті десе болады, дегенмен қалалықтарды жылумен қамтамасыз ету жұмысын жақсарту үшін бірқатар мәселелерді шешу керек. Жылу маусымы барысында қаланың жылу көздері бекітілген кестемен температура бойынша жұмыс істеді. Қатты аязда қосалқы қондырғылардың істен шығуына қарамастан қазандықтар тұтынушыларды тұрақты жылумен қамтамасыз етуге тырысты. Цементшілер мен Шығыс кенттерінің және орталық аудан тұрғындарының өтініші бойынша жылу коммунэнергия мекемесінің жетекшілігі ағымдағы жылдың жазында осы аудандарда жылумен қамтамасыз ететін қазандықтарда жөндеу жұмыстарын жүргізуге жоспарлап отыр. Бүгінде жылу маусымы жалғасуда, бұл алдағы күндері ауа райының күрт суытуына байланысты қабылданған шешім. Жылу ауа температурасы күндіз және түнгі уақытта 0 градустан жоғарылағанда ғана өшірілмек. Қала әкімінің орынбасары Николай Ушаковтың айтуынша, жылу маусымы аяқталған уақытта ыстық су беру тоқтатылмайды. На сегодняшний день отопительный сезон у нас. Бүгінгі күні жылу маусымы әлі аяқталған жоқ. Алдағы 2-3 күнде ауа райы әсіресе түнгі уақытта 5-7 градусқа дейін төмендеуі мүмкін. Бұдан хабардармыз. Сондықтан жылу маусымы әлі де жалғасады. Сонымен қатар, жазғы уақытта орталықтандырылған су жүйесіне қосылған Семей қаласының тұрғындарын ыстық сумен қамтамасыз ететін боламыз. Ағымдағы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап 1-ші сыныпқа баратын балалардың ата-аналары білім мекемесіне интернет пен электронды цифрлық қолтаңба көмегімен үйде отырып-ақ өтініш бере алады. Сондай-ақ олар қолданыстағы ережеге сай балалары білім алатын мектепті тұрғылықты мекенжайына қарамастан өз қалауларынша таңдай алады. Осы және өзге де мәселелер қаладағы мектеп директорлары мен оқу орындарының жауапты өкілдерінің және vko.ddo.kz порталынан жасаушылардың қатысуымен өткен оқыту семинарында айтылды. Ағымдағы жылдың 1-ші маусымынан бастап, балалары жалпы білім беретін мектептердің 1-ші сыныбына баратын ата-аналар тиісті өтінішті үйден шықпай-ақ рәсімдей алады. Ол үшін электронды цифрлық қолтаңба болса болғаны. Оқыту семинары барысында ғаламтордағы арнайы сайтты әзірлеушілер мектеп өкілдеріне онда барлық қажетті нұсқаулықтың бар екендігін айтып түсіндірді. Бұл өз кезегінде ата-аналарға уақыттарын үнемдеуге мүмкіндік бермек. 1-ші маусымнан бастап 31-ші тамызға дейін балалардың, яғни құжаттарын электронды түрде қабылдайды. Яғни ата-ана ешқайда шықпай, үйде тұрып қабылдай береді десе де болады былай айтқанда. Сол ыңғайлық үшін жасалған, немесе егер ондай мүмкіндік бәріне болмаған жағдайда ата-ана барлық құжаттарды алып мектепке келсе де болады, мектеп қызметкерлері бұл іс-әрекеттерді жасауға көмектеседі деген ойдамын. Балаларды 1-ші сыныпқа 6 жастан бастап қабылдау тағы бір жаңалық болды. Оның барысында мектепке ағымдағы жыл ішінде 6 жасқа толған бүлдіршіндер қабылданбақ. Яғни бала қазан, қараша, желтоқсан айларында 6 жасқа толатын болса, оның ата-анасы жалпы білім беретін мекемеге өтініш бере алады. Бастысы, ата-аналар рәсімдеу мерзімін созып алмаса болғаны. Өйткені құжаттарды 30-шы тамызға дейін тапсырып үлгеру керек. Ата-аналардан сұрайтыным, қазірден бастап балаларыңыз 1-ші сыныпқа баратын болса, қазірден бастап құжаттарын дайындап, өтініш берулерін 1-ші маусым айынан бастап өтініштеріңізді беруге болады. Тағы да сұрақтар болса, түсінбеушілік болса, мектеп басшысына баруға болады, білім бөліміне келуге болады. Электронға форматқа жүйеге көшудің ең басты мәселесі ол жемқорлыққа жол бермеу. Семинар барысында білім бөлімінің мамандары аталмыш оқу орны қамтамасыз ететін аумақтағы балаларды мектепке қабылдау туралы бұрынғы қолданыстағы ережелердің жойылғандығын айтады. Енді ата-аналар өз қалауларынша кез келген мектепті таңдай алады. Ата-аналардан көп ұсыныс түсіп жатады. Біз өзіміздің маңайымыздағы мекенжайымызға байланысты балаларымызды бергіміз келмейді деп, таңдау еркіміз қашан болады деп. Енді бұл осы мәселе шешілді, өйткені ата-ана баланы қай мектепке берсе де өзінің құқығы бар. Ол үшін жаңа айттым ғой, білім туралы заңға байланысты, мемлекеттік қызмет көрсету заңына байланысты балаларды мектепке қабылдау, балаларды 1-ші сыныпқа қабылдау ол 1-ші маусым айынан 30-шы тамыз айына дейін жүргізіледі.
Айта кетерлігі, бірінші сыныпқа құжаттарды қабылдау баламалы негізде жүргізілет. Яғни электронды нұсқамен қатар қағаз түрінде де. Ата-аналар түрлі себептермен интернет қолданбайтын болса, немесе электронды цифрлық қолтаңбалары болмаған жағдайда, оларға құжаттарды рәсімдеуде білім мекемесінің жетекшілігі көмек көрсетуге міндетті. Семинарды ұйымдастырушылар басты мақсаттың автоматтандыру мен жаңа электрондық қызметтерді енгізу екендігін атап өтті. Бұл өз кезегінде білім саласын тұрғындар үшін ашық та қол жетімді етпек. Бұрын оқу орнына кімді қабылдайтын мектеп директорлары өздері шешетін. Бұл ата-аналар тарапынан түрлі сұрақтардың туындауына әсер етіп, сынға ұшыраған болатын. Биылдан бастап бұл мәселе ата-аналардың қолында. Өйткені барлық олардың құжаттарды қаншалықты тез тапсыратындығына байланысты болмақ. Эльмира Жүсінбекқызы, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Семейде ішкі туризмді дамыту белсенді жүргізілуде. Қазірде өңіріміздің тарихи және киелі орындары бойынша туристік бағыттар әзірленіп жатыр. Оған қазақстандықтармен қатар шетелдік туристтер де қызығушылық танытуда. Естеріңізге сала кетсек, бүгінде туристік бренд пен Семей қаласының логотипі жасалған. Семей қаласы баға жетпес құнды тарихымен, ерекше сәулет ғимараттармен және киелі орындармен мақтан алады. Тұңғыш президент елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша ішкі туризмді дамытуға бағытталған бірқатар жобалар жүзеге асырылуда. Бағдарлама шеңберінде мектеп оқушыларына арналған әдеби шығыс, туған жер мен өз жерінді танып білсінді бағыттар әзірленді. Познакомились со всеми историческими местами. Барлық тарихи орындармен танысты. 18-ші ғасырдағы еңлік Кебек, Абай Шәкәрім кесенесімен өзге де сәулет және мәдени ескерткіштерді көрді. Тамаша әсер алды. Бір шама шаршағандарымен, қуаныштарымен, ризашылықтарын білдірді. Есте қаларлықтай болды деп ойлайым. Туризм шақарымызда тұрып жатқан әр азамат пен барлық салаларды қамтығандықтан алдағы уақытта оны дамытуға арналған жоспар әзірленбек. Мақсаты қаланы туристерге бейімдеу. Бұл өз кезегінде қаланы көркейтуге Семей әуежайынан бастап темір жол және автокөлік бекеттеріне жол сілтемелерді жасауға қатысты болмақ. Музей қызметкерлерінің айтуынша, өкінішке орай бұл ретте бірқатар мәселелер бар. У нас в городе местным қаламызда жергілікті туризммен 4 туристік фирма айналысады. Олардың барлығымен біз тығыз байланыста жұмыс істейміз. Әрине, мәселелер де жоқ емес. Біріншіден туристік инфрақұрылым ақсап тұр. Яғни жолда тамақтанатын пункттер жоқ. Мысалы, Жидебайға бара жатқан жолда да тоқтап тамақтан алмайсың. Алдағы уақытта бұл мәселе шешіледі деп үміттенеміз. Кәсіпкерлеріміз назар аударып жағдай түзеледі деп ойлаймыз. Тағы бір мәселе жол нұсқаушылардың жетіспеушілігі болуда. Бұған жалақының аздығы себеп болып отыр. Оған қоса үлкен туристік топтарды көлікпен қамтамасыз ету мәселесі де өткір тұр. Алайда ішкі туризм енді ғана дами бастағандықтан алдағы уақытта бұл мәселелер шешімін табады дейді мамандар. Сейчас идет нехватка транспортного средства. Көлік саны жеткіліксіз. Бұл бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Яғни қаламыз көп адамды қабылдауға әлі дайын емес. Осы тұрғыда да жұмыстар атқарылып жатыр. Бүгінде ішкі туризмді дамытуға бағытталған бірқатар шаралар жоспарланған. Семей қаласының логотипі мен белгісі де дайын. Жұмыс тобы оны мақұлдады. Қазір туристік кластер мен өңіріміздің мәдени астанасын әзірлеу жүргізілуде. Шахарымыздың туристік логотипін таңдау байқауы республикалық деңгейде жүргізілді. Оның нәтижесі бойынша жас дизайнер Әділбек Қайсеновтың жұмысы таңдалды. Бұдан бөлек туристердің қаламыздағы көрнекі жерлермен тарихи орындарына сәулет ескерткіштеріне кедергісіз жету үшін бағыттар әзірленуде. Жалпы қаламызда ішкі туризмді дамытуға барлық жағдай жасалған. Бұл ретте шахардың географиялық орны мен құнды тарихын атап өтуге болады. Семейліктердің өздері де бұл салаға қызығушылық танытуда. Сейчас на данный момент, мне кажется, население. Қазірде халық тарапынан үлкен қызығушылық байқалады. Бұрындары білім мен мәдениет салалары аясында мектеп турлары көп ұйымдастырылатын болса, қазір жұртшылықты ішкі туризм қызықтырады. Яғни Семей қаласының өзінде қалалықтардың қызығушылығын тудыратын жаңадан ашылған мәдени нысандар көп. Шаһарымызда ондай дүниелердің барына көбі тіпті таңғалып жатады. Естеріңізге сала кетсек, жыл басында дене шынықтыру және спорт бөлімі жанынан ішкі туризмді дамыту бойынша сектор құрылған болатын. Қазір мамандар өңірімізге шетелдік туристерді тартуға бағытталған жобаларды әзірлеумен айналысуда. Мамандардың мәліметінше 2018 жылы Семейге 7,5 мыңнан астам турист келген. Олардың 700-ге жуығы шетел азаматтары. Гүлназ Қаукен, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.
Семейде рухты шығыс фестивалі аясында бірқатар іс-шаралар өтті. Ауқымды шара елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар бағдарламасының 2 жылдығына арналған. Ұлабайдың ескерткішіне гүл қою рәсімінен басталған фестиваль шеңберінде семей жастары Қазақстанның 100 жаңа есімі ұлттық жобасының жеңімпазы Серік Нүркеновпен кездесті. Сонымен қатар жанұя орталығы қоғамдық қорының базасында жас отбасыларды қабылдау ұйымдастырылды. Рухты шығыс жастар арт фестиваль аясында шахарымызға арнай келген Серік Нүркенов қаламыздағы жоғары сынып оқушыларымен және жастармен кездесті. Болашақ бағдарламасының түлегі Қазақстанның 100 жаңа есімі ұлттық жобасының жеңімпазы семейде туып өскен. Қаламыздағы мектептің бірінде оқыған ол жергілікті жоғарғы оқу орнының физика-математика факультетін тәмамдап, магистратура мен аспирантураны елордада жалғастырған. Физика мен ядролық медицина саласында ғылыми зерттеулермен айналысып, бүгінде Қазақстандағы ядролық технологиялардың дамуы жайлы ғылыми жұмыстары мен семейліктермен бөлісуде. Кездесу барысында Серік өзінің ғылымдағы жетістігімен, ғылымды қалай медицинада пайдалануды барлығын жастарға айтып түсіндіретін болады. Кездесу өте қызықты болады деп есептейміз. Серік Нүркеновтың ғылыми жұмысы бірқатар дерттерді, соның ішінде қатерлі ісік ауруларын позитрондық эмиссиондық томография арқылы ерте сатыда анықтап емдеуге бағытталған. Жастармен сұхбаттаса отырып Серік Нүркенов туған қаласы Семейге келгендегі қуанышын жасырмады. Я очень рад тому, что сегодня меня пригласили. Маңызды шараға мені шақырғандарына өте қуаныштымын. Себебі студенттермен, белсенді жастармен 15 жылда айналысқан зерттеулермен бөліскім келді. Егеменді елде жан-жақты дами алатынымыз қуантарлық жағдай. Жаңа технологиялардың қарқын артып, шетелде оқуға мүмкіндігіміз бар. Бүгінде сол жемісімізді көріп отырмыз. Әрқайсымыз жұмыс істеп өз үлесімізді қосудамыз. Өзімізге ғана емес, мемлекет пен жалпы қоғамға пайдалы болуға тырысамыз деп ойлаймын. Рухани жаңғыру бағдарламасының 2 жылдығына арналған арт фестиваль аясында қолға алынған шаралардан жанұя орталығы қоғамдық қоры да шет қалмады. Қор өкілдері жас отбасыларды қабылдады. Шара барысында 15 отбасына заң және психологиялық тұрғыда көмек көрсетілді. Жалпы қоғамдық қор бүгінде көп балалы және аз қамтылған отбасыларға, қиын жағдайда қалған жанұялар мен тұрмыстық зорлық-зомбылыққа ұшыраған адамдарға қолдау көрсетуде. Қор жанында дағдарыстық орталық та жұмыс істейді. Через этот кризисный центр у нас в 17... Дағдарыстық орталық арқылы 2017 жылы 50 отбасы көмек алса, былтыр 53 отбасы толыққанды оңалтудан өтті. Барлық мәселелері шешілді. Көптеген жанұяны татуластырдық. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа байланысты жүгінген бір қатар отбасылармен жұмыс істедік. Бірін татуластырсақ, екінші бірінің мәселесін шешуге көмектестік. В плане многодетных семей, опять же... Көп балалы отбасыларға бізде психологтың, заңгер мен әлеуметтік қызметкердің қызметі тегін көрсетіледі. Бұған қоса жалпы тұрғын үй, жәрдемақы мен алимент мәселелері бойынша қолдау көрсетеміз. Жалғызбасты аналарға алимент тағайындау мәселелері бойынша көмек көрсетіледі. Бұл ретте заңгер істі соңына дейін жүргізеді. Сонымен қатар кезекке тұруға да жәрдемдесеміз. Қабылдауға келген 15-тен аса отбасы өздерін толғандырған жалпы мәселелер бойынша да кеңес алды. Қор өкілдерінің айтуынша мұндай шаралар тұрақты түрде өткізіледі. Бұл ретте көмекке жүгінген әр адамға қолдау көрсетіледі. Гүлназ Қаукен, Анастасия Резцова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семейде әнші сазгер Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Тарбағатай ауданының құрметті азаматшасы Гүлдана Ноғайбаеваның «Ару арман» атты шығармашылық ән кеші өтті. Шара барысында өнер иесі халық әндері эстрадалық шығармалармен қатар өз туындыларын орындады. Гүлдана Ноғайбаева Ақсуат өңірінің тумасы, қазір кезде Әміре Қажобаев атындағы мемлекеттік филармонияның әншісі. Жерлесіміз кезекті мәрте семейліктердің назарына шығармашылық ән кешін ұсынды. Мұнда әртүрлі жанрдағы әндер, күйлер, сазды әуендер орындалады, өзім шығарған әндер орындалады. Сонымен қатар Бибігүл атындағы оркестр, шығыс өңірлік қолбасшылығы атындағы фольклорный ансамбль, сонымен қатар жеке орындаушылар, бауырларым, сіңілдерім, бишілер барлықтары бүгін сіздердің алдарыңызда үлкен сахнаға шығып, осындай өздерін өнерлерін көрсетпек ойда. Сезініп тұрып жаныңнан сәуле, ұмыттым күнді уақытты. Сүйікті болып өт алса жүрген адамның бәрі бақытты. Гүлдана Ноғайбаева көптеген республикалық және халықаралық байқаулардың жеңімпазы. Атап айтсақ, Шәмші Қалдаяқов атындағы әншілер байқауы, халықаралық шабыт фестивалінің лауреаты.
Естай атындағы және Ескендір Хасанғалиев атындағы басқа да байқаулардың жеңімпазы. Оның мұндай жетістікке жетуіне өнерлі отбасында тәрбиеленуінің әсері бар, дейді анасы. Он бір кереметте бір үлкен кеш өткізген жатыр. Ол бірінші емес, бұрында талай рет кеш берген. Бүкіл Қазақстанға белгілі. Бұл мен үшін өте қуанышты. Менің қызыма келетін болсаң, бұл 4 жасынан бастап осы өнер жолында келе жатыр. Біз енді өнер семьясымыз. Гүлдана эстрада мен дәстүрлі домбырамен ән айтуды бірге алып жүрген өнерпаз. Оның репертуары өте кең, ауқымды. Қазақтың халық әндерін, қазақ халық композиторларының және қазіргі сазгерлердің туындыларынан тұрады. Атап өтерлік өнер иесі әкесі белгілі сазгер, күйші дирижер Рахметбек Ноғайбаевтың ізін жалғап келеді. Кеш барысында Гүлдана Ноғайбаева өзі шығарған Ақбөкен, қазақ жастары, қыз ғұмыр сынды әндерімен әкеге сағыныш және бірінші сыныпта шығарған бейбітшілік күйлерін орындады. Облыс көлемі, республика көлемінде танылып жүрген жезтаңдай әнші Гүлдана Ноғайбаеваның концертіне отбасымызбен келіп отырмыз. Біздің отбасымыз үшін ол кісі ерекше дауысты әнші, әнін сүйіп тыңдаймыз. Дауысы табиғатына керемет үні бар, халықтың көңіліне шығып жатқан әнші. Ән кешінде өнерпаздың ұлдары Арман мен Әлинұр алғаш рет сахнаға шықты. Олар ана және билі әндерін тыңдарман назарына ұсынды. Анама сәттілік тілеп, осы кешін жақсы өтсін деп тілеймін. Енді мен де анам секілді өнер жолында жүрмін, және де сол анам секілді өнерлі болын келеді. Гүлдана Ноғайбаева әр жылдары облыс өнер майталмандарының құрамында Түркия, Қытай, Моңғолия, Ресейде сонымен қатар еліміздің барлық облыстарында өнер көрсеткен. Шара барысында әншіге қала әкімі Ермак Сәлімовтің алғыс хаты табыс етілді. Рысқұл Мадвасова, Маржан Нұрышева, Ілияс Сәбитұлы, Семей телеарнасы. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан және Play Market пен App Store-дан Қазақстан TV қосымшасын тегін жүктеу арқылы көре аласыздар. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.